Тақырыпқа тұздық. Тәуелсіздіктің кілті технологияда, ал технологиялық тәуелсіздіктің өзі төрт бірдей тіректен тұрады дейді. Белгілі ғалым, математик, мемлекет қайраткері Асқар Жұмаділдаев. Академик сыр жастарының бір парасымен жүздескен еді. Пайым пікірі ұлттық жаңғыруды қолдайтын бір туар жанның әңгімесінен қысқадан ұсқа синопсис әзірлеген әріптесінің сюжеті. Бірнеше жыл бұрын қабылданған болашақ бағдарламасы академик Асқар Жұмаділдаевтың ұсынысымен жасалғанын білесіз бе? Әлемнің маңдайалды беделді университеттері Асқар Жұмаділдаевтың бір дәріс үшін таласатынын білесіз бе? Осындай бір туар тұлға біздің жерлесіміз болғанына мақтанамыз. Әрі ол ұсынған ел өмір үшін маңызды қарекеттер қолға алынса, Қазақстан технократтық дәуірде державаға айналар еді. Қазақ технократ елге айналу керек. Егер сен технология мықты болатын болса, тәуелсіздік деген не? Төрт нәрсе. Бірінші, саяси тәуелсіздік. Екінші, экономикалық тәуелсіздік. Үшінші, әскери тәуелсіздік. Төртінші, технологиялық тәуелсіздік. Осы тәуелсіздіктің көкесі кім? Технология. Технология мықты болса, сен экономика мықты болады. Сен экономика мықты болса, әскерің де мықты болады. Сен әскерің мен экономикаң мықты болса, сенің сөзіңді өтімдірек болады. Сондықтан біз әңгіме технологиядан бастауымыз керек. Технологиялық тәуелсіздік бұл керек қазақта. Академик Асқар ағаның ұстанымы жақсыны көрмек, дұрысты айтпақ. Ол жуырда президентпен жүздесуінде жаңа Қазақстан сөз бен іс үйлессе, әділеттілік орнаса, жаңалыққа ұмтылыс болса ғана дей келе, өз тарапынан ғылымды насихаттауды, осы бағытта ғылыми басылымдарды қолға алуды ортаға салды. Ғалым қазаққа қарыз. Өткені ғылым салық төлеушілердің ақшасымен өмір сүріп отыр. Бірақ жай жалпы халық ғылымын не екенін түсінбейді, білмейді. Соған біз түсінікті тілмен түсіндіруіміз керек. Яғни ғылымды насихаттау, популяризация дейді. Мінекей осындай деп бөлім болады. Ол да менің ұсынысым. Мен оның мекесін былай көріп отырмын. Қазақстанда 10 мыңдай ма баспа шығады екен. Саясат, әдебиет сол туралы. А ғылыми техникалық бағытта бірде бір жол шықпайды екен. Бұл дұрыс емес. Сондықтан бірінші еңбек сықылшылар қайтадан жандану керек. Бұны атын өзгерту керек шығар. Әдірше мен шығарып түрде білім және ғылым деп қойдым. Иншалла аманшылық болса, сентябрьде пилот нөмірі шығады. Шыны керек, қазақ жастары шытырман деп математикаға бет бұрғысы жоқ. Бірақ жақсы көлік смартфон ұстағанды хош көреді. Ал сол автокөлік, ұшақ, спутник, смарт дүниенің бәрі математикасыз жасалмайтынын біле ме? Қазақстанда алгебраистер аз. Геометр типологтар мүлде жоқ деуге болады. Елімізде тек дифференциалды теңгерімдер мен мат анализ зерттеледі. Онда да тым аз. Қазақ тілі дамысын десек, қазақ тілі технологияның, экономиканың, бизнестің тілі болуы керек. Тек тұрмыста кәдеге асатын тіл тоқырайды. Ал осы міндеттерді іске асыратын жастар. Қысқасы, миды іске қосу керек қазақ жастары. Ми біздің инвестициямызға айналуы тиіс. Айнұр Тұңшпаева, Талғат Әлменов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.